Так, ё-моё, мына нубтар деген бәрін басып алыпты ғой мына жердің. Ана жерде босстары да тұр, ё-моё, жительдерді қамап қойыпты. Мына ана жерде де нубтар жиналып тұр. И ассалаумағалейкум, құрметті достар, көрермендер! Сіздермен бірге мен, Делин, және де мен бүгін жануардың өмірін бастаймын. Бүгін, короче, мен эндерменнің орнына өтетін боламын, короче, майн ойнайтын боламын. Мына жерде бізде нубиктер біздің ауылды, короче, жительдердің ауылын басып алыпты. Біз осы жерде заттарымызды қалып қойып едік, короче, эндердің. Бізге, короче, эндермен дракон бізге бұйрық берді. Ана жақта бір үйде, короче, солар жатыр, сол эндердің заттары. Енді біз бүгін мына нубтарды қырып, соларымызды алып кетуіміз керек. Жарайды, енді біз ана жақ үйімізге барып келейік. Телепорт етіп, бүйтіп, бүйтіп. Міне, біздің үйіміз. Так, менің бір досым келу керек, бірақ ол келе алмай қалды. Қазір енді біз аналарды көздерін жоятын боламыз, нубтардың. Алма жеп алайық, гепл, гепл. И міне, бізде броня, бәрі бар, бәрін дайындап қойғам. Так, киіп аламыз, киіп аламыз, киіп аламыз. Бәрін киіп алдым, киіп алдым, міне, бәрін. Короче, енді қазір біз деген, так, мына меч алайық, кирка және де топор, мына садақ, бәрін алып алайық. Қазір аналардың көзін жоюға керек болады. Так, геплдар бар, міне, бізде бәрін. Енді біз қойып аламыз. Так, енді кеттік. Ау, ё-моё, жаңбыр жауып кетті. Ё-моё, маған жаңбырға шығуға болмайды негізі эндерларға. Және де біз қазір жаңбыр тоқтаған соң барамыз. Тек, міне, бүйтіп телепорт етіп, ағаштың үстілерімен барайық бұл жаққа. Вот так, вот так. Енді деген, енді мен қазір мына жақтағыларды бүйтіп садақпен ақ қыра беремін бәрін. О, міне, біреуі тек қана көрді, оны жойып тастадық. Так, әлі басқалары көрмей тұр, сондықтан тез тез бәрін өлтіріп тастайық. Мыналардың сып смело ғой, достар, смело мыналарды бар ғой өлтіру. Екі ақ оқ, екі үш оқ атасың дәтпен, лукпен, болды, өлді ғой. Міне, мыналардың бәрін қырып тастайық мына жердегілердің. Болды, мына оғымызды алып аламыз. Ойбай, так, гепл жеп алайық, гепл. О, мына жерде бір нуб қарап тұр ғой. Кел, ал, кел. Оп оңай ғой мыналар қырылу деген. Ё-моё, әскерлер, нубтар деген дым қырыла алмайды. Оп оңай мыналардың әскерлерін қырылу. Енді мен қазір жительдерге де бірталай көмектесіп кететін шығармын. Топормен ұрып көрейікші. Ё-моё, әдемі топор. Ойбай, ей, өл. Так, былай етейік. Так, бізге енді дұрыстап дайындап алу керек. Мына босс тұр мына жерде, оған дейін біз мына астағыларды бүйтіп атып өлтіре береміз. Так, астағыларға атайық. Осы үйлерден қазір біз өзіміздің эндерімізді іздеуіміз керек. Сосын қайтамыз қайтадан эндер мирға. Осындай видеоларды көргілерің келсе, лайк басып отырайық, скоро сәлем көріп шығады. Так, мынаның бәрін өлтіріп тастайық. Әлі боссы, ойбай, боссы мені көрді. Тез атып тастайық, атып тастайық. Боссы маған жүгірместен бұрын. Так, боссына қадаймыз бастарына. Так, келе алмай келе жатыр, маған келе жатыр. Так, кел, ал, кел, кел, кел. Ойбай, қолдардың нубский заттар. Ой, құлап кеттім. Так, боссты бүйтіп алдаймыз. Кел, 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 боссы, босс, кел, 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 босс, босс. Былай ұрып жібереміз, түс төменге, былай өтеміз, боссты алдаймыз бүйтіп. Так, босс бізге жақындай алмай жатыр, жақындай алмай жатыр. Былай алдаймыз, былай, былай. Так, боссты алдап кеттік. Короче, босс ана жерде қалып қойды. Ойбай, мына жақта жеп болды. Босс ана үстте қалып қойды. Енді біз мына жительдерді босатайық. Жительдер маған рахмет айту керек бұл үшін. Жарайды, енді жай тек мына жерді ашып кетейік та, біз ана боссты өлтіріп, өзіміздің эндерлеріміз. Ей, так, жительдер маған біртүрлі қарап тұр. Енді рахмет айтпай ақ қойсын. Енді біз мына босспен шайқасайық. Мына топормен ұрынып тұр, әдемі екен бар ғой мына топор. Ладно, алмазный меч ұра берейік. Осы ма босстар, осы ма? Дым істей алмай жатыр ғой, урон өтпейді ғой. Босс бақ па, босс өліп қалды ғой. Жарайды, енді мен мына жительдерден сұрап алайын, біздің эндеріміз қайда екен. Ойбай, мына жерде бір зат тұр ғой, басына қадап тастайық, қадап. Ойбай, жительге тиіп кеткен, қалай кетті? Қадап тастаймыз. Ей, житель, қайда ана біздің эндер заттарымыз? Тез қайтармасаңдар, сендердің барлығын жойып тастаймын ба? Ана үйде. Жарайды, рахмет айтпай ақ қояйын, таңғалмаң, мен тек өзім эндерім үшін сендер бардым. Так, барайық енді. Мына үйде дейді. Оп, а, міне ғой. О, міне, око эндер алып кетейік. Бұлар деген енді бұл жерге игроктар келсе, бұл алуға сұн деген, мынаны алса, жаман болады бізге. Біздің жерімізге кіріп кетеді олар, портал ашып, сосын деген яйцо драконның бәрін алып кетеді, бізді жойып. Ух, енді оларды шешіп қойып қоя салайық. Болды, айырып тастадым нубтарды. Дым ойнай алмайды ғой нубтар деген. Так, мыналарды салып тастайын. Так, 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 бәрін салып тастаймыз, салып тастаймыз. Вот так. Осылай салып тастай салайық. Достар, енді сіздерге осындай видеолар ұнайтын болса, лайк басып, комментарий жазып кетейік. Келесі серияны да күтеміз. Сендермен болған мен, Дейлин. Давайте, достар, давайте. Давайте. Фу, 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 фу.